Саламатсыздар ма? Қатты денелер тек зерттеудегі спектроскопиялық әдістер пәні бойынша. 8-ші дәріс тақырыбымыз бүгінгі қарастырылатын кристалдардың сұйық ерітіндіден өсуі. Жоспар бойынша 4 сұрақ. Осы кристалдардың сұйық ерітіндіден өсуі әдістері 4 әдіс қарастырып шығамыз. Бірінші ол әдісі айнымалы холден кристаллизаторы. Екінші сұрақ бойынша жабық банк әдісі. Үшіншісі температуралық төмендеу әдісі. Және төртіншісі химиялық реакция арқасында кристалдарды өсіру. Өсіру әдістерін қолданылып отырған ерітіндіні негізге ала отырып, қарастырған тиімді, сондай ақ қондырғы, қолданылу аймағы бәрі де ертінді таңдаумен байланысты анықталады. Бірінші әдіс бұл айнымалы холден кристаллизаторы. Алдыңыздағы тұрған мына суретте айнымалы холден кристаллизаторы суретте тұр. Баяу салқындату арқылы өсіп келе жатқан кристалдар үшін айнымалы холден кристаллизатор өте ыңғайлы. Банкі сияқты сосудтың ішіне мына ртутный затвор дейді. Және мына осы мына нелерге, мына бұрыштарына, ұштарына құрылысында мына затравкалар салынып қойылып отыр мына жерге. Так, қаныққан немесе дерлік қаныққан ерітіндіні резервуарға Т1 температурасында енгізіледі. Ыңғайлы болу үшін ерітіні әдетте қанықтыру температурасынан сәл жоғары температурада тасымалданады. Ұстағышқа тиісті түрде бағытталған тұқымдар бекітіледі. Тұқымдар дегенде жаңа айтып отырамыз, затравка. Тұқым әдетте кристалл сынықтары ретінде қызмет етеді. Ұстағыштардың ұштарына созылған пластикалық оқшаулағыш түтіктерге салу арқылы оларды бекіту ыңғайлы. Келесі жабық банк әдісі. Баяу салқындату жабық банк әдісі қолданылатын қарапайым әдіс. Бұл жерде булану арқылы кристалдарды өсіру үшін жабық банк әдісін қолдануға оңай. Алдарыңызда тұрған мына жабық құмырада кристалдарды өсіру. Жабық кристалл үйдің ішінде де осы әдіспен өсіруге болады. Өткен сабақтарда сіздерге практикалық сабақтарында кристалдарды өсіру әдіс үйде өсіру кристалдарды сіздерге тапсырма берілген. Міне осы тау осы кристалдар көріп отырсыңдар мына банкі. Банканың ішінен жіпке салынады. Жіптің ұшында мына затравка деп отыр. Кішкентай кристаллик жіберіледі. Мынауымыз біздің жаңағы ерітінді. Қаныққан ерітіндіні қанығу температурасынан сәл жоғары температураға дейін қыздырып, бұрандалы қақпаға бар құмыраға құйып, жіпке бекітілген тұқым енгізеді. Құмыраны қақпамен жуып, бөлме температурасына дейін салқындатады. Егер ерігіштік жеткілікті жоғары болса, және салқындату баяу жүрсе, әдетте тұқымды жақсы қалыптасқан кристалдар өседі. Бұл әдісті салқындату жылдамдығы әрине айнымалы кристаллизатор әдісіне қарағанда жоғары, ал ерітінді алмастыру мүмкін емес. Ерітіндіні. Бірақ әдістің қарапайымдылығы оны өте тартымды етеді, әсіресе алдын ала жұмысты және ұсақ кристалдар қажет жерлерде. Үшінші әдісіміз бұл температуралық төмендеу әдісі. Крюгер мен Фин алғаш рет температураның төмендеуі арқылы кристалдардың өсуі туралы хабарлады. Артық ерітіндіні бастапқы материал деп айтамын. Еріту ыдысына енгізіледі және конвекция арқылы және механикалық аластырғышпен
араластыру арқылы ерітіндіні еріту ыдысы мен өсіру ыдысы арасында айналады. Процестің басында екі резервуарда да бірдей температура орналатылады. Бұл термостат, электр плитасы және тағы басқалар қыздыру элементі болады. Және қаныққан болғанша өсіру ыдысындағы ерітіндіні қолданып көріңіз. Содан кейін өсіру ыдысындағы температура аздап көтеріледі және тұқым енгізіледі. Алдарыңыздағы тұрған суретте температураның төмендеуі әдісімен кристалдарды өсіру дейді. Бұл жерде көріп отырғандай екі құмыра бір-біріне қосылған. Бір жерде мына жерде міне жаңағы жіп пен кристалликтер тұр затравка деп отыр, және мына жеріміз біз мешалка деп отыр, жаңағы өзгертіп отырамыз. Ертінді қанықпаған болады. Соның арқасында тұқымның зақымдалған беткі қабаты, беткі және көлемді ядролары және тағы да басқалары жойылады. Содан кейін Т1 температурасы қажетті, жерде дельта Т тең болады Т2 минус Т1 мәнін орнатқанға дейін біртіндеп төмендейді. Резервуарлар арасында байланыс түтіктері жылу алмастырғыш ретінде қызмет етеді. Жылы ертінді де төменгі түтікке еніп, жоғары түтіктен шығады. Сондықтан төмен түтіктің айналасындағы жылытқыштар, ал үстіңгі жағында су күртесі болған жер. Айнымалы кристаллизатор әдісіндегідей тұқымның айналуын немесе ертіндінің сорылуын қамтамасыз ету мағынасы бар. Және соңғы химиялық реакция арқасында кристалдарды өсіру. Сулы ортадағы химиялық реакциялар кезінде кристалдарды өсіру әдісі аз тиімді болады. Өткені өздігінен ядроландыру бастау үшін жеткілікті мөлшерде аса қанықты болдырмау өте қиын. Бұл әдіс суда ергішті соншалықты аз болатын заттар үшін болуы мүмкін. Сондықтан оларды баяу салқындату, булану немесе температураны төмендеу арқылы өсіру мүмкін емес. Және осымен лекциямызды аяқтаймыз. Лекциямыздың соңында бекіту сұрақтарға жауап беруіңізді сұраймыз. Екі сұрақтан тұрады жауабымыз. Сұрағымыз кристалдардың сұйық ерітіндіден өсу әдістері және жабық банкі әдісі деген ол қандай әдіс. Осымен балдар, дәрісімізді аяқтаймыз. Сау болыңыздар.